Сәлем достар, осы видеомызда бөлшекке байланысты есеп шығаратын боламыз. Есептің берілгені, менде барлығы 6 алма бар, түскі аста 2-ін жедім. Сонда менде барлық алманың қандай бөлігі қалды? Қандай бөлігі қалды? Мұндай өте маңызды қалды деп жазып тұр. Қанша алма жегенім емес, қанша ол қалғанын сұрап тұр. Енді есепті шығару үшін алмаларды салып қояйын. 3 алма, 4 алма, 5 6. Жеген 2 алмамды былай жылжытып қойын. Оң жаққа қарай жылжыттым. Енді менде барлығы 6 алма болды. Оның 2-ін жедім. Қалғаны сонда 4 алма екен. Енді бізден қанша алма қалғаны сұрап тұрған жоқ, қандай бөлігі қалғаны сұрап тұр. Сондықтан біз жалпы қанша алма ол бізде сонша бөлік болады. Демек 6 бөлік. Оның 4-ті бөліп, 4 бөлігі қалды. Сонда жалпы алманың 6-дан 4-ті қалды.